Сәлем қыздар, қалайсыңдар? Мына жерде қазан балқып кетпей ма, қарайып кетпей ма дегендерге мына қазаным ешқандай қараймаған. Одан кейін қалауларыңызша су құясыздар, жылы су. Одан кейін қалауларыңызша тұз саласыздар. Сосын мен 2 ас қасық зығыр май қостым. Зығыр майды қосып, қалауларыңызша дрожжи саласыздар, болды. Одан кейін ұнды салып, қамырды илей бересіздер. Қамырды илеген кезде өте қатты болмау керек, өте жұмсақ болмау керек, орташа илеу керек. Орташа жұмсақтықта илеу керек. Одан кейін қамырдың илеуі қанғанша істеу керек. Көбірек басамыз, қамырдың илеуін қандырамыз. Сонда қамыр бір тегіс әдемі болып шығады. Осылай илеп, мен мынандай пленканы жауып қоя саламын осындай. Өткені осыда тез ашиды менде. Менде 16-нан шықты. Өте зуалан майда қылмайсыздар, алақандағыдай қыласыздар. Бір жұдырықтай қылып, сосын қамырды осылайынан жұқа қылып, өте жұқа қылып жаясыздар. Қамырды домалақтап, сосын ортасы көтеріліп кетпеу үшін белкамен тесіп қойсаңыздар болады. Қамыр өте жұқа жая берсеңіздер болады. Өткені пісіп жатқан кезде онсыз да көтеріледі ол. Жұқа болып қалмайды, жақсы көтеріледі. Сосын мына жерде қазанды әбден қыздырып аласыздар, қатты қызу керек. Одан кейін бетіне тұзды суды шашасыздар. Әр нанды салған кезде тұзды су шашып тұрасыздар. Мен қамырды бүтіндей легенге тұз суға батырып аламын да, сосын бетіне жаңағыдай тұз су емес, кәдімгі тұзы жоқ ақ суды бетіне жағам, осылайынан бетіне жағам. Сосын барып, астын пісірмей тұрып, бірінші бетін пісіреміз, осылай төңкеріп. Осылай беті піскен кезде, астын 1-2 минутқа қалдырамыз пісіруге. Бетін және сулап қойсаңыздар болады, өткені нанның беті жылтырап шығады осылайынан. Сіздерге видео жаңағыдай пайдалы болып тұрса, ерінбей лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып отырыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет көргендеріңізге.